Суслонгер дегеш көплерінің көз алдына жәбірләуірлер ашлық өлім түшеншәләрі келе. Белгілі Бейік Ватан соғышы елларында Мари Илі Республикасы Суслонгер ауылы янында солдатларыны соғышқа әзірләу хәм үшчілер, қолға алынышылар лагерлары болған. Әмі бұл тұрыда мәғлімәт бек аз. Қырым татары Жәббар Аблазов өзі де депортацияланған бала боларақ бұл тема білән көптен қызықсына екен. Ол бізіне азатлық хабаршыларын шундай лагерларының бірісі орнашқан жерге алып келді. Вот мен өзім доғдым 55 сенесінде жентен соң 10 ел. Доғдым Тула облысында, онда бабамларымыз, онда сұргын олдылар, шот тарафлары. Ләкен бізім балалықтан біз доған кібік. Бізім қалқым не олды, не бар, не ең, не чын олы олды. Бізім әр вақыт о суалер бізім башымызда келіп кечеді. О бір вақыт, бір дақа ошелер бізім ақылымызды қалдырмайларды, олы суалер. Ана шындығы, мен 79 сенесінде бұнда көчіп келдім Марийский республикасына. Ана бұнда чоқ ешті, мен абы 10 километр деген кібік. Мына былтыр біз бізім туғанларымыз келдік бұнда, бұ 10 километр таптық. Мына біз шындығы дұрған еріміз абы Қабристан. Бұнда кім бұнда яшады, Қырымдан қабер келді. Что мы на буйерде, бузым нелер, бузым калкар, ольген калкар, рамитли улар, бунда нелер, ну, кабрлары бунда, кабрлеры бунда. Ана, оны геле біз таптық, дуа оқыдық. Ну, калган ши аз калды бунда. Бір бунда геленде біз горыштық, бір оғлан о балалықтан бунда осып чықты. Абы ағач нелері бұлар олар азырлап еберелер, о нелер водитель КамАЗа айдап жа, бүйік машина ана айдап жасы, о деді мен балалықтан бұнда остым. Ана бұл мейданлықта бұнда абы пұтын, абы бұзым қалқары саправаждат еткен учреждениялары, олар пұтын темелері, мұна көмерс ойын даже темелерінден қалған нелері, ташлары нелері бұнда мүлкін тапмайы. Нашындығы бұнда бір ше жоқ. Берді қырым татарлары жерләнуі тұрында мұнда яшаушылергіне түгіл бұ жерлерді яшап кеткен қырым татарларда избат еті. Жәббар әфендіге бұ мағлуметіні бүгін қырымда яшаушы адам деген кіші сейләген. 1950-ші елларда аның бала шағы мұнда ұзған. Суслонгер лагерларында тұрмыш ауыр болған ма? Бұл сұрауға тігіл жауап жоқ. Әмма Жәббар әфенді Тулы өлкесінде яшегенде 10-шы километрда болған бір әбіні ұшыратқан. Ол аңа былай деген. И эта бабушка мне как завещание, значит, сказала: сынок, если ты будешь в этих краях, и когда-нибудь у тебя в руках будет кусочек хлеба, бұ әбі менға, ұлым, сен ол жерлерді болсаң, бір тілім ипиің бар екен, андағы халық ол ипиге мақтаж болса, шол ипінің ярдысын бөліп бір аларға. Алар бізнің өлімнен қытқарды, дейді. Бұ сөзлерден көрінген шамында Яшаубек ауыр болған, кіші бір тілім ипиге тілміріп яшаған дей Жәббар Аблазов. Значит, условия были, ну, скорее всего, неимоверно тяжелые. Волжский шәһәрендә яшәүче Нури Бәйрәмов сүзләренчә, бу лагерға Мари иленнән қашып китергә теләгән Қырым татарларында сергәннәр. Лет ночью все спят, они тихомолку, несколько семей, 5 или 6 семей собрались в Узбекистан бежать. Доехали до Казани, их забрали. Түнлә бітін кіші еқылағанда бірнеше қырым татары ғойләсі Өзбекстанға қашып кетерге жиынған. Қазанға барып жеткендегіне бұларыны тұтқанлар, Суслонгерға жібергендер. Мен анда болмадым, ләкін бұл лагерларда көп кішінің өлуі белгілі. Суслонгер лагерлары ауылдан шақты ирақ орман ішінде орнашқан. Бүгінгі күнде бұл жерде бірді ашлықтан хәм тоңып өлген солдатларға хәм ватандашларға бірнеше хайкелді қойылған. Мұндағы жерлікні иқтибар білен қорасаң, бірді қабірге ұшаған жер үйімнәрі бар. Тарихшылар арасында аларыны қабір түгіл акоп дейішілерді бар. Лагердан ирақ түгіл кіміш көл орнашқан.
Куль янында ұзақ еллар лагерда болушыларыны күзету үшін түзілген вышкада тұрған. Әмі бұлтыр оны шартлатқанлар. Ғымымен берді хазір туристик жер ясарға тұрышалар. Қойшандыр мұнда кішілер бір тілім епеге тілміріп үлген. Бүгін ісе шашлық қыздырып, әмір ішіп, кіміш күлде су қиына.